Қайырлы күн, қадірменді журналистер, қадірлі әртістер. Бүгін біз әдеттегідей өзіміздің сала басшыларымен өткен және ауыл әкімдерімен өтетін брифингімізді бастағалы отырмыз. Бүгінгі қонағымыз Кентау қаласы жер қатынастар бөлімінің басшысы Баубек Асқар Есенбайұлы. Асқар Есенбайұлы, менің сізге қояр сұрағым, жалпы ауылдық жерлерде жайылым жер қоршалуға міндетті ма? Сатып алған адамдар болса, ол қаншалықты заңға сәйкес? Одан кейін өзен жағалауында өзіңіз білесіз, сізге бұрындары біз келіп осы сұрақты қойып жүрдік тікелей, қазір де осы қойып білгім келеді. Алты госактысын алған өзен жағалауындағы несі қай уақытта, қанша уақытта қайтарылады? Жалпы жер кодексінде жайылымдық жерлерді қоршап алу міндеттелінбеген. Жалпы жайылымдық жерлер енді мал шаруашылығына қажеттілігі жайылымдық жерлер болғаннан кейін ол жерлерге тек қана арнайы жер кадастры бөлімдері арқылы қазы қағылады дейміз ғой. Я оларға арнайы белгі қойылады, сол белгімен пайдалана беріледі. Бірақ міндеттеуге жатпайды ол жерлер. Қоршауға міндеттелмейді. Ал егер де аз көлемдегі жайылымдық жерлер, мысалы 2 гектар, 3 гектар жайылымдық жерлер бар, бұрын ерте уақытта беріліп, сол кезде 2-3 гектар жерлерді жайылымдық жерлер алған азаматтар, енді бүгінгі таңға қоршап алғандар да бар, бірақ арнайы оларға ескерту берілген. Елді мекен жанынан ондай жайылымдық жерлерді қоршау және де елді мекеннің күнделікті жайылымдық жерлерін малдарды өткізбеуге олардың құқы жоқ. Өйткені елді мекен жерлер күнделікті қазір енді ауыл әкімдіктері бойынша ортақ пайдалануға елді мекен шетіне жер белгіленген ғой. Оны белгіленбеген ауылдар да бар. Енді қазір кейбір осындай айқай шулар осындай сол белгіленбеген жерлерден шығып отыр. Олар бірақ заңға сәйкес сервитут туралы бізде жер кодексінде бап көрсетілген. Олар елді мекен малдарын күнделікті жайылуға, шығаруға, олардан өтуге рұқсат беру керек. Бірақ өткізбеуге, ол кісілерге қаралмаған ондай өткізбеуге болмайды деген сияқты. Сондықтан ол мәселе шешілген, бірақ қоршауға міндетті емес. Ал екінші сұрағыңыз бойынша, өзен жағасы бойынша бұл жөнінде де заңда анықталған 35 метрге дейін су қорғау белдеуі дейді, одан кейін аймағы дейді, 500 метрге дейін осы аралықтарда осы 2009 жылы заң шыққаннан кейін ондай жерлер берілмейді, бірақ одан бұрын беріліп кеткен жерлер бар. Ол кісілердің дауы әлі жалғасып келе жатыр. Ал енді сіздің тікелей алты госактісін беріп қойдық деген азаматтарыңыз бойынша біз арнайы енді өткенде осы жаңа айтылғандай инспекция ашылмай тұрған кезде өзіміздің тарапымыздан нұсқама бергенбіз, сіздің жеріңіз алынады деген сияқты. Бірақ енді оның мерзімі бар, бір жылға дейінгі. Сол бір жылға дейін егер ол кісілер өз еріктерімен қайтарылмаған жағдайда онда мәжбүрлі сот арқылы қайтарамыз. Ол енді алдағы уақытта мерзім келгенде орындалатын мәселе. Ол бірақ түбі қайтады ол жерлерді. Қазіргі таңда ауылдар мен қаладағы заңсыз егілген жерлерді қанша жер учаскесі анықталды? Осы біздің мынау бас прокуратураның арнайы бұйрығымен осы түгендеу жұмыстарын ұйымдастыру және бірге өткізу жөнінде арнайы тапсырма келген прокуратураның тарапымен. Сондықтан біз жергілікті жерде прокуратура қызметкерлерімен бірге осы 12 ауыл, бұрынғы өзінің 4 ауылды жер болмаған, 12 ауыл бойынша түгендеу жұмыстары жүргізіліп, ол жерде сол арқылы егістікте де жайылымдық жерлерде түгендеу жұмыстары жүргізіліп, жалпы 21 мың гектар жер анықтағанбыз. 21 мың гектар жер анықтап, ол жерлердің барлығына түгендей жәдігідей осы жалпы жерді қайтару жөнінде арнайы іс-шара және де жер кодексінде көрсетілгендей біз енді нұсқама береміз. Бірінші міндетіміз оны күтеміз, бір жылға дейін мерзімін осы нұсқамаларды 21 гектар жерге біз анықтап нұсқамасын бергенбіз. Жалпы бірақ олардың мерзімі келген жоқ. Енді былтырғы түгендедік, октябрь ноябрьде түгендедік, сонымен декабрьде қорытындылап, сонымен декабрьдің аяғы биылғы қаңтардың басында бергенбіз. Ендігі алдағы уақытта сол бір жыл декабрьде сосын қаңтарда уақыт толады енді ол нелердің барлығының. Сонда біз сол ауылдар бойынша кәсіпкерлік мақсаттағы осы ауыл шаруашылық жерлеріндегі сосын тұрғын үйге де заңсыз пайдаланып жатқан тұрғын үйлерге де түгендеу жұмыстарын жүргіздік. Осы анықталған мәселелердің барлығы бүгінде нұсқамасы таратылып, кәсіпкерлік мақсатта облыстық инспекция тарапынан олар мерзімі келеді жақында, олардың да
осы ауыл шаруашылығында барлығы осы желтоқсан қаңтар айында мерзімі келеді. Енді осы кезден бастап біз енді облыстың инспектор тарапынан айыппұл салу жұмыстары жүреді, жергілікті өзіміздің инспекция тарапынан оларға да айыппұл салдыру жұмыстары жүреді. Одан кейін айыппұлдан кейін ол кісілер тиісті шараны орындамаған жағдайда сот арқылы мәжбүрлеу алуға жатады, мәжбүрлеу алуға кірісеміз енді. Аудандардан басқа ауылдардан келген кезде, мысалы ауысқан кезде аудан орталығы сол кезде мәселелер көтерілді ме, жер мәселесі бойынша әлі аяқталмаған? Түркістаннан шыққан кезде мысалы мәселелер қалып қояды ғой кейде, Түркістан тарапынан шешілмей сол мәселелер. Өте орынды сұрақ. Бұл сұрақта бізде Түркістан қосылғаннан кейін ең үлкен мәселе көтерілді. Өйткені Түркістан қаласынан, Түркістан ауданынан бұрынғы осы ауыл шаруашылығы жерін конкурс арқылы беру бойынша арнайы конкурстар, арнайы қаттамалар толтырылған, бірақ шешім шығып үлгермеген. Ол кісілерді сіздерде естілеріңіз бар шығар, көпшілік адамның қолында бұрынғы қаттама жүр ауыл шаруашылығының жерін алу жөнінде, бірақ шешім қабылданбаған. Ал енді осы былтырғы 2018 жылғы 25 мамырдағы Қазақстан Республикасының жер кодексіне тиісті толықтырулар мен өзгерістер енуге байланысты қабылданған заңында жалпы жер комиссиясының қорытындысының құқы бір жылға дейін жарайды деген ол жерде өзгерістер енгізілген. Сондықтан ол кісілердің барлығын бұрынғы қаттамаларының құқы мерзімі өтіп кеткен. Сондықтан мұның барлығы қазір бүгінгі таңда жаңадан рәсімдеп, жаңадан осы біз жаңа айтқандай үш конкурс өткізсек, енді төртінші конкурсын аламыз. Осы конкурстарға арнайы осы ережеге сәйкес құжаттарын өткізіп қазір жерлер беріліп жатыр. Ал алмағандары алдағы неге ұсынып жатыр қазір енді. Олардың барлығына арнайы газетте берілгеннен кейін тиісті ай сайын өткізетін жоспарға сәйкес ол кісілер қазір бүгінгі таңға алынбаған, шешім шығып үлгермеген жерлерінің бәрін құжаттарын рәсімдеп өткізіп конкурсқа қатысып конкурста арнайы комиссияның қорытындысымен жерлерін алып жатыр. Осы үлкен проблема осындай, бірінші проблема осы ауыл шаруашылық жерлерінің конкурстың арқылы алып үлгермеген азаматтар өте көп болды, әлі де көп. Алдағы уақытта олардың барлығы жоспарға енгізіліп отыр ай сайынғы. Сонымен қатар тұрғын үй бойынша да үлкен проблема анықталды. Ол жерлерде де көп ауылдағы жерлер бүгінгі таңға рәсімделмеген. Үй бар, үйлері бар. Бұрынғы алғашқы 1999 жылғы 2001-2005 жылғы арнайы жер босатылсын деген қаулымен қабылданған, бірақ ары қарай рәсімделмеген. Ауылдағы жерлердің барлығы былай айтқанда деті бір проценттен айтатын болатын болсам, деті бір 50-60% рәсімделмеген негізі. Ал енді бүгінгі таңға осы жұмыстарды қазір бір жолға түсті қазір уже. Қазір мына сәулет және қала құрылысы бөлімінің жанынан құрылған бөлімше арқылы қазір барлық ауылдарда осы жергілікті азаматтардың өтініштері бойынша ауылдарға барып ол жерлердегі жерлер нақтыланып, олар өлшемдер жүргізіліп, ситуациялық схемасы сызылып, сөйтіп жергілікті әкімдік арқылы бізге ұсынылып, біз жер комиссиясында қарап ол жерлерді толық рәсімдеп беруге жұмыс жасап жатырмыз. Қазір енді бұл жұмыс қалыпқа түсті. Қазір жергілікті азаматтардың бәрі түсінді, біледі. Егер де жер рәсімделмеген жағдайда тиісті жергілікті әкімге өтініш жазып, сосын біздің архивтер арқылы арнайы сызбасы сызылып, комиссияда қаралып, жалпы аяғына дейін рәсімделіп беру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстарда өзі Түркістан қаласында көп шешілмеген осындай мәселелері қазір жолға қойылды. Бұл жөнде де шешіліп жатыр. Ал енді тағы бір енді ауылдарда проблемалардың бірі бұрын үй салынып қойылған, бірақ оған ешқандай әкімдіктің тарапынан шешім ештеңе берілмеген. Ал енді осы мәселе сәл бүгінгі таңға өзекті мәселе болып отыр, бірақ енді біз де оларға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз қазір. Түсіндіру жұмыстары болғанда ол кісілер жаңағыдай заңсыз пайдалану болып табылады ғой бұл заңда. Ол кісілер арнайы сотқа барып енді меншік құн таныту жұмысын жүргізу керек, сотқа талап арыз беру керек. Сөйтіп ол жерде меншік құн таныту туралы талап арыз бергеннен кейін сот ол өзінің құзыретінің тарапынан ол қарап меншік құн танып береді, одан кейін жері заңдастырылады. Осы процедураны түсіндіру әлі жұмыс жалғасып жатыр, бірақ алдағы уақытта бұл да өз орнына түседі деген ойдамыз. Жалпы жолы осындай ол мәселенің шешілуі. Ал бізде ондай қаламызда бұрын ондай мәселелер қаралмаған, бізде ондай заңсыз беріліп кеткен болмаса, заңсыз жерді пайдаланып жатқан ондай жағдай болмаған негізі. Бұл да біз үшін
үлкен жұмыс болып отыр қазіргі таңда. Негізі осы жерді алғаннан кейін жаңа тұрғын үй болсын, кәсіпкерлік саласы болсын, ауыл шаруашылығы, егін шаруашылық болсын, қанша уақытта игеру қажет? Жалпы жерді алған, жерді алар кезде біз енді арнайы қала әкімдігінің, болмаса ауыл әкімдігінің шешімінде оның пайдалану жылы көрсетіледі. Пайдалану жылы көрсетіледі. Если кәсіпкерлік мақсатында жағдай болғанда, ол 5 жыл, мысалы 5 жылға дейін беріледі. 5 жылдың көлемінде осы кәсіпкерлікке алған азамат ол жерді пайдалану қажет. Егер де бұл бұрада заңда бірақ былайша көрсетіліп қойған, егер де оның жағдайында жерді алғаннан кейінгі жа проекті дейміз ғой, сол жерге салынған құрылыстың жобасының дайында уақыты ұзақ мерзімге қаралмаған жағдайда деп көрсетілген де, сондықтан бұл жерде 5 жыл енді аз емес деп ойлаймын. Жалпы проектіге, жобаға ол енді 1-2 жыл кетуі мүмкін, 1 жылдан аз уақыт кетуі мүмкін. Ал енді ол уақыт өткеннен кейін әрине ол игеру керек. Бірақ енді кейбір сотта бүгінгі таңда қазір осы мәселе, осындай мәселе сотта көп тірліктер жатыр, көпшілігінің проекті бітпеген, уақыты создырған, соған сәйкес ол жерлерді мемлекетке қайтаруға мемлекетке қайтаруға мәжбүрлеу, болмаса әлі де оның уақытын созу деген мәселе ал қаралып жатыр. Ал енді тұрғын үйге болса да ол енді жеке меншік құқығымен бұрынғы осы 2015 жылға дейінгі жеке меншікпен берілген тұрғын үйлерге оған шектеу жоқ. Ол кісілер былайша айтқанда өмір бақи өзінің меншігі, ол жерді тұрғын үй жерлерін қайтаруға заңда қаралмаған қайтаруға жатпайды. Оны тұрғын үйге алған жерлерді қайтаруға жатпайды. Себебі өйткені жеке меншік құқығы берілгеннен кейін ол меншік конституциямыз бойынша да сақталу керек. Ол алуға басқа нағыл жатпайды тұрғын үйдікі. Бұл жерде кәсіпкерлік пен ауыл шаруашылық жерлері ғана осы мәжбүрлі алуға, болмаса пайдалану заңды бұза отырып пайдаланған жағдайда алуға жатады. Ал жеке тұрғын үйге жатпайды. Асқар Есенбайұлы, алтын уақытыңыз бөліп келгеніңізге көп көп рахмет. Осымен брифинг аяқталды. Ақпараттық қолдау көрсеткендеріңізге көп рахмет.